Елді шулатқан көзілдіріктер. Құндылығы бұның неде? Мынау көзілдіріктер графен материалынан жасалған. Оправасының бәрі осы графен материалында. Графен анион бөлінеді. Анион дегеніміз не? Анион дегеніміз ол мынау ауадағы витаминдер деп айтсақ болады. Мысалға, мынау мен тұрған бөлмеде 25 пен 30 аралығында осы аниондарды бөледі екен. Ал мынау көзілдірікте 1000-нан бастап 2000-ға жуық анион бөлінеді. Осы анионның арқасында мынау көздегі, мұрындағы, құлақта қандай да бір ақаулықтар болатын болса, соларға көмек. Бұл көзілдіріктердің екі түрі бар. Мыналар жас өспірімменен үлкен кісілерге арналған, әйел адам, ер азамат бәріне бірдей жүреді. Екіншісі, олар мынау кішкентай балапандарға арналған, кішкентай балаларға арналған көзілдіріктер. Сапасы жөнінде сертификаты бар. Веда компаниясының тек қана оригинал затын алыңыздар.